жете алмай қалды. Құрметті ағайын, Дана қызымыз бақытты болсын ба? Бақыт құсы қонсын ба? Ну давайте шын жүректен Сержан мен Данаға бір шапалақ болсын да! Қанқиған қарны болмаса да қалқиған құлағы бар, мойнын жұлдырықтай, мына басында шляпасы бар, аузында мақалы бар, егінде сақалы бар, қапқарлық қайдан келді демеңіздер. Есім Сабыржан, Қарағанды облысы Теміртау деген қаладан келдім. Бізде көмірмен темір шығады, түрімнен көрініп тұрған шығар, не шығатын. Рахмет шапалақтарыңызға. Мына бүгінгі тойымыз қайырлы құтты болсын. Мұхан аға, жылдың басынан дайындалып келе жатсыздар ғой осы тойға. Қалай болады, былай болады, Каспий банк былай іздемейтін шығар бізді, бірақ Мұхан аға бізді қатты іздейтін бар ғой. Біз Мұхан ағаға ең бірінші кездескен кезде, аға, уайымдамаңыз, той иесіне айтып барыңыз, қызын жақсылап ұзатып береміз десек, ағам айтады, мен ғой той иесі, мен ұзатып жатырмын дейді. Мына кісіге қарасаң, бір 89 жылғы жігіт сияқты да, білмеймін қалай баққанын, не бердіңіз? Ең нәрді тамақтарды. Да, мысалы біздің данамыз біліп асында осылай. Қазір неші дейсіз? Сезді. 50-ге келгенде, күйі осында 89 жылғы, және 30-дағы жігіт құсап ұстау үшін не істеу керек? Көппі тамақты беру керек. Ой, мен жемеу керек деп айтсаңызшы осы. Тамақ беру керек, тамақ жейтін адам емес қой мына кісіге қарасаңызшы. Енді бұда демейміз, мақұл-мақұл деп отыра береміз. Соны айтып отырмын ғой, тамақ тамақ деп дым жемейді ғой мына кісі құдай ғой. Әл хадия деген дәрі бар, ішіп соған. Енді құрметті ағайын, бізде мына Ақтөбеден келген Тума, Атырау, батыстан келген құдалар қолды көтеріп бір қол соғып қойыңыздар. Сіздер қыз ауылға келіп отырсыздар бүгін. Дәстүрі бұзылмаған жерден қыз алып жатсыздар, бүгінгі той қайырлы құтты болсын. Бөтен адам жоқ, бүгінгі тойымызды керемет қып өткізейік құрметті ағайындар. Сосын мына маған бір минут мұқият аударсаңыздар, бірақ минут. Мен мына списке жайлы айтып кетейін деген, бүгін енді уақыт құдайдікі, ресторан бір байдікі деген біліп отырсыздар ғой. Тосқа шыққан кезде Дана, Сержан бақытты болсын, Мұхан, Мейрамгүл той құтты болсын деп тілек айтайықшы. Вот это не надо. Мұқан мектеп бітіргенде вообще керек емес ондай әңгімелер бар ғой. Біздің ауылда шалымыз соғысқа барып керек емес, оның бәрін алып тастап, Дана мен Сержанға бақыт тілейік және Мұқан аға мен Мейрамгүл анамызға той құтты болсын деп бір қол соғып қояйық. Бұл қыз қай қаласын? Алла берген екі қыз бір ұл ғой иә? Иә. Қайда шақырыңыз? Бағлан Санжар. Кел қойыңдар. Сіз сіңілісі, иә, Бағлан. Ау, ассалаумағалейкум. Нешедесің? 14. А? 15. Неше? Қалайш. Іштеңе қойыңызшы. Мамасына қай жақтансың десем, а, дейді. Баласына неше десің деп отыр. Папаң қасында тұрған, папаң қасында. Мына құрметті ағайын бақытты емес па? Дана, көріп отырсыз ғой сіздің отбасыңыз міне. Енді Дана орнынан бір минут тұра қойшы. Сержан тұра қой орнынан. Иә. Жұбайын танышы. Екі қолын неге бөлейді ұсташы. Қайшы. Дана. Масқара көзіне қарашы. Масқара ең жоласы. Қазір сұрап жатқан ана. Мына папа мен ана сізді бағып, қағып, оқытып, оқытып бүгін міне ұясынан ұшырып жатыр. Мынау ер азаматтардың бәрі біледі. Қыз бала әкеге жақын болады, солай емес пе? Ол ұл балаға қарағанда қыз бала жақын болады негізі. Баяғыда менің атам айтатын настоящий мужчина, нағыз еркек өмірде екі ақ жерде жылайды екен. Бірінші қызын ұзатқанда, екінші арақ ішкен кезде. Енді қыздарыңыз барған жерге тастай барып сондайсыз.
Atmasa kudağa yiyelim, atalımdır, jasma, tünçüktümdür sarıl etken. Şimdi ben aytayım dediğim, bana 14'teki balamız, sizin jasınız? 19'da. 19'da, maşallah. Kör, birinci toy bastaldı. Serjan, просто саған ана мұнау демей қойып, қолыңды көтер да, қызыңызды бақытты етем деп қолыңды көтерші. Бақыт етесіз. Екінші жолыңды көтер. Еш қашан ұстаймын деген. Үшінші жолы сізге. Еш қашан жылатпаймын деп уәде бересің ба? Шапалақ қайда? Сержан, шын жүректен қайын атаң да қайын енең де өте сыпайы өзінің атаңнан секілді көрдің ғой өте қарапайым ана қыздың шашынан бір тал шашы түспесін бір тал шашы түссе шампунын ауыстыр енді шампуннан да болмайды ғой шашы түссе өзіңізге көңілге қалай бәрі дұрыс па күшті сізде ше күшті сізде жақсы сізде өте жақсы көрдің ба дана отбасың қалай қуанып жатыр сен кетіп бара жатқаныңа Мен әшім сұраған, көңілге қалай деген кезде қыз беріп жатқан адам пойдет деп айту керек қой негізі. Құтыла алмай жүрген адам болсын жаңағы мамасын көріп ұлып билеп жатқан наконецте дана келіпті шын жүректен ұзату той ма свадьба той ма разница жоқ бүгінгі тойымызды керемет өткізейік құрметті ағайын отбасының көңіл күйі күшті балдары қыздары күшті әсіресе сіңілісінің настроениесі күшті наконецте көңіл тап босады деп енді құрметті ағайын осындай отбасы үшін столдың астына екі қолды тығып алмай шығарып бір шапалақ соғып жүрейік осы отбасы тәтінде той болсын Екім бір. Тошын өзің қатының ба бұдан? Сіздер бетіңіздер. Сержан Дана деген группа ашында. Сөйт бір танысы басындыш бірінші. 2003 дейді мамасы, әміз айтады. 2001 дейді папасына сұрады. Дана, көрдің ғой сені, ол экстерді бір жақты тауып алған папаты ба? Шын жүректен 2001 ғой да 2001 қызымыз 2001 давлениені өлтіретін шығармын мен шын жүректен иә қобалжымаңыздар мен әшейін күлдірту үшін сұрап жатырмын ғой ал енді інім кешір мені қасым сен қара шаңырақтың егесісің білесің ғой дана әпкең кетеді екінші әпкең кетеді құдай қаласа бірақ сен осы әулетке тура анаң секілді жақсы жалға болуға тілектеспіз мына келген қонақтар келесі той құдай қаласа 5 жыл 10 жыл болсын төрт көзіміз түгел осы баланың үйлену тойында кездесейік бәріміз өзіңде настроение жақсы ма бірандай биле жүрші жоқ әшейін әшейін бірі жесең тойы ғой давай байланыстығы тойының жақсы өтуі тек тамадаға емес қараңызшы халықтың бәрі қалдай күшті көңіл күйде отыр бұлар сіздерді сынап емес сыйлап келіп отыр сондықтан сіздер күліп жүрсеңіздер той мощный өтеді құдай қаласа жақсы ма е бар бұдан кейін бір өтінішім бар істейсің ба қандай билемеші өте сен өзің биің сырттан көрдің ба былай деген кезде мынау не би мынау көрсін жақсы әпшенің тойы құтты болсын барған жерінен тастай бат суға түсесің енді қадірлі ағайын біз енді рұқсат болатын болса осы әулеттің енді иманды адам бес уақыт намазды оқиды асаба жазып берген қағазын оқиды кімді қайдан кейін шақыратын мына жерде жазылып тұр неге мен мынадан кейін сөйледім мынадан кейін сөйледім деген өкпе наз мұхаммед мейрамкүлге болмасын тос деген ажал сияқты біреуге ерте біреуге кеш келеді
Osamlet'tin ağay tuğustara, Sarsengül apamızda, Aycan apamızda, Rüstem, Serik, Abay, Yerik, Elmira, Jansaya...